жаһанда карантин шаралары қайтадан қатаңдатылып жатыр себебі індет жұқтыру көрсеткіші бір тәулікте көрт өсіп кейбір елде жағдай ұшыққан. сондықтан жергілікті билік шұғыл әрекет етіп алдын -алы шараларын ширатуда ал вакциналы жұмыстары әлі де баяу де эпидемиологтар тұрғындарды екпе алуға үгіттеуде тақырыпты сабақтайды Құрлықты қытайда 1 миллиард адам коронавирусқа қарсы вакциналаудың толық курсынан өтті бұл ел тұрғындарының 76 құрайды бұл туралы куанчжоуда өткен қытай интернет медиа форумның барысында елдің жетекші эпидемиологы мәліметті. Ресейде жасы жасөспірімдерге арналған коронавирусқа қарсы вакцина ресми түрде тіркелді препарат 12 мен 17 жеті жастағыларға салынады оның құрамындағы белсенді заттардың концентрациясы бес есе үш кезеңдік сынақтан өткізілген ковид он тоғызға қарсы вакцина жаңа штамдарға қарсы тұра алады дейді мамандар жасөспірімдерге екпе ерікті түрде және ата анасының немесе заңды өкілінің жазбаша келісімімен ғана жасалады ал словакияда барлық қоғамдық тамақтану орны жабылды сонымен қатар азық түлік сататын дүкендерден басқа ең қажетті тауар сататын дүкендер дәріханалар жанар жағармай құю станциялары және маңызды инфрақұрылым дүкендері ғана жұмыс істейді адамдарға жақын жердегі дүкенге жұмысқа екпе алуға немесе ауруханаға бару үшін ғана үйден шығуға рұқсат етілген университеттер мен колледждер толықтай мектептер ішінара қашықтан оқытуға көшті иттерді тұрғылықты жерінен 500 жүз метрден аспайтын жерде серуендетуге болады үкімет он күннен кейін вакцина алғандар үшін кейбір шектеулер жеңілдеуі мүмкін деп мәлімдеді локдаунға қоса словакия үкіметі қозғалыс еркіндігін шектейтін тоқсан күндік төтенше жағдай жариялады елде комендант Тұқ сағат енгізіледі адамдарға сағат түнгі бірден таңғы беске дейін үйден шуға тыйым салынады португалияда коронавирусқа шалдыққандар саны артып шектеу шаралары қайта күшейтілді соңғы 24 сағатта 3200 ге жуық адам індет жұқтырған осыған орай 90-ның бірінен бастап жаңа ережелер күшіне енеді толық вакцинасы бар адамдар түнгі клубқа мейрамхана ауқымды шаралар мен қонақ үйлерге кіру үшін теріс нәтижелі птр тестін көрсетуі тиіс бұған қоса қаңтардың алғашқы апталарында қызметкерлер қашықтан жұмыс істеуге көшеді ал мектептерде сабақ каникулдан кейін әдеттегідей бір апта кеш басталады сондай ақ елге кіру үшін барлық ұшақ жолаушылары коронавирус жоқ екенін дәлелдейтін куәлік көрсетуі тиіс ал мұндай құжаты жоқ адамдарды бортына мінгізген әуе компаниялары жиырма мың еуро айыппұл төлеуге міндеттеледі билік ковидтің өршуін тоқтату үшін қаңтардың соңына қарай тұрғындарға қосымша вакцина салдыру науқанын бастамақ қайраттың жұлдызы жаңалық қызметті